проблемалы бар теңсіздіктер жүйесін шешудің тәсілдері, яғни оны жазудың тәсілдері. Теңсіздіктер жүйесін шешу дегеніміз, мына екі теңсіздікті де қанағаттандыратын жауапты табуымыз керек. Яғни екеуіне ортақ жауапты табуымыз керек. Қазір мен мына бірінші мысалда екі түрлі жолменен жаңағы кескіндеуді көрсетем. Соның қалаған біреуін таңдайсыңдар өздерің. Бірінші, яғни жазайын, x үлкен бірден, x, кіші, үлкен немесе тең үштен дейді. Міне, біріншіні әрқайсымен жеке-жеке сан аралығына салам. Бірден, ашық дөңгелек, үлкен оң жағын штрихтаймын. Енді осының астына, мына екінші теңсіздіктінде жауабын салам. Екінші теңсіздік үштен үлкен немесе тең дейді. Үшті салған кезде қалаған жерімізге салмаймыз. Міне бірінші теңсіздіктегі бірге қарайым. Осыған қарап, үш мысалы бірдің қай жағында орналасу керек? Оң жағында, иә? Шамамен. Олай болса, мына жерде орналасу керек қой шамамен, иә? Оң жақтардың. Оң жағының кезгеген жерінде. Сондықтан мен осы тұсқа таман үшті мына жерге әкеп саламын. Қалаған жеріме сала бермеймін. Енді үштен үлкен дейді. Үлкен сандар, бұдан да үштен үлкен сандар да оң жағында жатады. Енді мына екеуіне ортақ шешімді табуымыз керек. Екеуіне ортақ шешім дегеніміз, мына жерде қарандар, бірдің оң жағының бәрі штрихталса, бірдің оң жағының бәрі біріншінің жауабы, ал үштің оң жағының барлығы екіншінің жауабы. Ал енді екеуіне де ортақ жауапты алатын болсақ, мінекей мына жерден басталады. Қазір сызып көрсетейін, міне. Мына үштен басталады. Мына жерден бастап, міне, былай қарай. Плюс шексіздікке қарай. Екеуінің ортақ жауабы. Міне, үштен оңға қарай 4, 5, 6 деген екіншінің жауабы. Мына жерде де 3 бар, одан ары қарай 4, 5, 6 деген біріншінің де жауабы. Мына екеуіне ортақ жауап. Осы ортақ жауапты жазамыз. Оны жазған кезде, мінекей, жауабы дейміз да. Үш мына жерде боялып тұр ғой. Осының боялғанына қараймыз. Боялса тік жақша, а егер үш боялмаған болса жай жақша қоямыз. Бізде боялған міне тік жақша үштен дейміз. Ал енді мына жағы плюс шексіздік. Міне үштен плюс шексіздікке шейін. Үштен плюс шексіздікке шейін кез келген санды алып мына жерге қойып тексеретін болсақ, жаңа бағанағы алдындағы 1016 есептегідей, екеуі де ылғи дұрыс болып шығады жауабы. Екеуінің ортақ жауабы сонымен үштен плюс шексіздікке шейін екен. Бұл екі сан өсіне салып кескіндеп жауабын табу. Енді осының тағы да бір жолын көрсетейін осы бірінші есептің. X үлкен бірден немесе үлкен немесе тең үштен болғанда. Мына екі сан өсіне кескіндемей, бірақ сан өсіне кескіндеуге де болады. Міне бірінші бірді салам, бірден үлкен оң жағын штрихтаймын соңына дейін. Үлкен дегеннен кейін соңына шейін барады. Енді екінші үш, үшті енді бөлек салмаймын, тура осы сан өсіне салам. Мынау бір болатын болса, үш шамамен мына жерде деп алам. Оң жағында. Енді үштен салам үшті, сөйтем де үштен үлкен. Енді бұныңкі қайда штрихтаймын? Бұныңкі енді астынан штрихтаймын. Үштің оңға қарай кетеді мінекей. Сонда мына жерде бірден көрініп тұрады балалар. Бірден үшке дейінгі міне жердегі сандар біріншіні қанағаттандырады, бірінші теңсіздік, бірақ екіншіні қанағаттандырмайды. Сондықтан бұл жер болмайды. Үсті де асты да штрихталған интервал бізде жауап болады. Яғни міне жерден басталады жауап. Сонда бұның жауабы жаңағы үстіндегі жауап қой. Үштен қандай екен? Плюс шексіздікке дейін. Үсті де кетіп баратыр, асты да кетіп баратыр плюс шексіздікке шейін. Мінекей былай жазылады. Енді осы екі әдістің қалаған біреуін таңдаңдар. Менде көбінесе оқушылар мына екіншіні таңдайды. Кейін ана 11-ші класқа ОБТ-ға дайындыққа барғанда күрделі теңсіздіктер болады. Сол кезде мына жолменен істейтін боламыз. Бұл да керек болады. Ну, қазір сендер 6-шы класта осы екінші тәсілді таңдасаңдар бола береді. Көбісі осыны таңдайды 6-шы класстар. Екіншісін көрсетейін. X үлкен немесе тең минус 5-тен, X үлкен 2-тен дейді. Мінекей бір сан өсін сызам. Минус 5 боялады. Үлкен минус 5-тен үлкен үстін штрихтайым.
Плюс шексіз кешен, и 2-ден үлкен. 2 енді 5-тің оң жағында ашық дөңгелек. 2-ден үлкен дейді ол да. Соңына шейін барады. Сонда жауап мына жер болады. Мін, мынадан оңға қарай. Яғни жауабы 2-ден плюс шексіздікке дейін. Мынаны сызудың қажеті жоқ балалар. Просто сендерге түсінікті болсын деп сызып отырым. Сол сияқты міні үшіншіні x үлкен 0-ден, x үлкен минус 4-ден деген кезде сызамыз. 0-ден үлкен. Минус 4, 0-дің алдында қойынды. Минус 4-ден үлкен. Ол да 10-ға қарай кетеді. Сонда жауап мен 0-ден плюс шексіздікке шейін болады. 0-ден плюс шексіздікке шейін. 4-шіні өздерің қараңдар, осыған қарап шығарыңдар. Енді мына жерде бірінші жүйені көрсетейін. Енді біз жаңа бағана бері өте қарапайымдарын шығарып келе жатырмыз. Енді біртіндеп сәл күрделендіреміз. X үлкен 5 и минус X үлкен 3-ден. Балар, мына біріншісі уже дайын, x-тен үлкен, 5-тен үлкендерді штрихтай беруге болады. А мына екінші теңсіздігіміздің жауабын кескіндеуге әлі дайын емес, өйткені x-тің алдында минус бар. Сонда мына минустан құтылуым керек. Онда бірінші теңсіздік өзін сол күйі жазамын да, екінші теңсіздікте былай етеміз. Мына минуста x-тің алдындағы минус 1-ге 3-ті бөлем. Бірақ біз теңсіздікті минус теріс санға бөлгенде көбейткенде мына таңба өзгеретін. Сондықтан x үлкен емес, енді кіші болып өзгереді да. 3-ті мына минус 1-ге бөлетін болсам минус 3 болады. Сөйтіп бұл теңсіздігім x кіші минус 3 деп өзгеріп кетеді. Міне енді екеуі де дұрыс болды. Мынау да плюс 1x, мынау да плюс 1x. Енді мынаны екеуін кескіндеуге болады. Сонда 5-ті саламын. 5-тен үлкен, минус 3-тен кіші, минус 3, 5-тің алдында тұрады, кіші, мінекей. Енді қарап тұрсақ, екеуінің қиылысқан жері жоқ балалар. Екеуі қиылыспай тұр. Мына бірінші теңсіздіктің жауабы 5-тің оң жағындағы сандар, а екінші теңсіздіктің жауабы минус 3-тің сол жағындағы сандар. Екеуіне ортақ шешім жоқ. Онда екеуіне ортақ шешім жоқ болса, жауап жоқ дейміз, оны былай белгілейміз. Ортақ шешім болатын болса, міндет түрде асты үсті штрихталады. Енді екіншіні шығарайық. Минус x кіші немесе тең 2, x кіші 0-ден. Бұл жерде де бірінші теңсіздігімізді сан өсіне салуға болмайтын жерде минус бар. Сондықтан 2-ні мына минус 1-ге бөлем. Сонда мына таңбаны өзгертіп жіберем. Үлкен болады. 2-ні минус 1-ге бөлсем, минус 2. Екіншісі бұл дайын. Болды. X кіші 0-ден. Енді сан өсіне салайық. Бірінші минус 2-ден үлкен. Әні, плюс шексізге шейін барады. Екіншісі 0. 0 деген минус 2-нің оң жағында орналасады балалар. Міне, ашық дөңгелек 0-ді жазам. X кіші 0-ден кішілер сол жақта болады. Яғни мен сол жағын соңына дейін штрихтаймын. Сонда енді осы кесіндінің асты үсті штрихталған жер мына минус 2-ден бастап боялған, е, и 0-ге дейінгі мынау аралық. Оны жауапқа былай жазамыз. Тік жақша минус 2 үйткен боялып тұр ғой. Минус 2-ден 0-ге дейін 0, жай жақша үйткен 0 боялмай тұр. Енді үшіншісін жазайын. Минус x кіші немесе тең минус 7, x кіші немесе тең 10 дейді. Бұнда да балалар бірінші теңсіздік әлі дайын емес, сан өсіне салуға. Минус 7-ні бөлемін минус 1-ге. Мына таңба өзгереді әрине. Минусты минусқа бөлсем плюс 7 болады. А x кіші немесе тең 10-нан. Мін сан өсіне салып жібереміз енді. 7-ден үлкен. Плюс шексіздікке шейін барады. Енді 10. 7-нің оң жағына саламыз. Мына 2 санды салған кезде дұрыс салыңдар. 10-ның 10-нан кіші немесе тең. Сонда жауап мен өз көрініп тұр. Асты-үсті штрихталған жер 7-ден 10-ға дейін. Сонда жауабын жазам. 7-ден 10-ға дейін. Екеуі де тік жақша. Міне қалғандарын 1027-ні де мынаның қалғанын да дәл осыған қарап шығарасыңдар.
Енді 1029-дың біріншісін көрсетейін. 7x-21 кіші немесе тең 0-ден, 1-x үлкен 0-ден дейді. Балар, біз бұлардың бәрлігін жаңағы алдындағы есептер сияқты x-ті тауып алуымыз керек. Онда мына жерден біріншіден x-ті мына жерде бөлек тауып алайын, жеке шығарып. 7x-21 кіші немесе тең 0 дейм. X-і барлар сол жақта, x-і жоқтар оңға өтеді. 7x қалады. Минус 21 таңбасын плюске ауыстырып, мына жаққа өтеді. Енді x-ті табу үшін 21-ді бөлем 7-ге. X кіші немесе тең 3 болады. Сонда мынау стрелка осыдан кейін дегенді білдіреді балаларына. Қос стрелка. Мынандай. Осыдан кейін дегенді білдіреді. Мынаны X-ті табатын болсақ, одан не шықты? X кіші немесе тең 3-ден деп шықты. Біріншінің жауабы. Енді екіншінің жауабы мына жаққа бөлек жазып алып, оның да жауабын табамыз. Мына минус x осы жақта қалады өзі, минусымен қалады, өзінің таңбасын өзгертпейді ол, ауыспайды ғой өйткені. А мына плюс 1 мына жаққа ауысады, минус 1 болып өтеді. Жаңа көргенсіңдер, минус 1-ді мына x-тің алдындағы минус 1-ге бөлемін. Сонда мынаның алды минус болғандықтан мынау теңсіздік таңбасын мына жаққа ауыстырамын. Сөйтем де минус 1-ді минус 1-ге бөлсем, плюс 1 болады. Яғни мына жерге жазамын, x кіші 1-ден. Мінекей енді біріншінің x-ін, екіншінің x-ін тауып алдық, енді сан өсіне саламыз. 3-ден кіші сол жағын штрихтайм, 1-ден үлкен, 1 3-тің алдында тұрады, үлкен оң жағын штрихтаймын. А жауап 1-ден 3-ке дейін болады мінекей. Жай жақша 1-ден 3-ке дейін. Ары қарай екіншісін көрсетейін. Жоқ, екіншісін емес, үшіншісін көрсетейін. 1,2 минус 0,6 x үлкен 0-ден, 9 x плюс 27 кіші немесе тең 0-ден. Енді мынаны бөлек шығарып аламыз, әрқайсына x табуым керек. Сонда 1,2 минус 0,6 x үлкен 0-ден дегенде, мына осы оң жақта қалады, 1,2 минус көп өтеді. Енді x-ті табу үшін минус 1,2-ні минус 0,6-ға, минусқа бөлейін деп атырмын, сонда мына таңбаны ауыстырып жазам. Сөйтемді минус 1,2-ні бөлемін. Мына минус, мен жерде көбейту ғой, сонда бөліміне түседі. Минус 0,6. Минус пен минус бөлгенде плюс болып кетеді. Мына екеуінің үтірін жылжытам. Үсті бір орын жылжыса, асты да бір орын жылжиды да 6 болады. Енді 12-ні 6-ға бөлсек 2 болады. Сонда x кіші 2 екен. Міне біріншіден, мен қос стрелканы қоям. X кіші 2-ден шықты. Енді мына екіншісін шығарып алайық. 9x плюс 27 кіші немесе тең 0-ден. 9x-ті жазам. Кіші немесе тең. Плюс 27, минус 27 болып өтеді. Енді x-ті табу үшін минус 27-ні көбейту болғандықтан 9-ға бөлем. Теңсіздік өзгермейді, мына минустың маңызы жоқ, мынаған әсер етпейді ол. Минус 27 бөлу 9. Минус 27 бөлу 9 ол 3-ке тең. 27-ні 9-ға бөлсем, сонда x кіші немесе тең минус 3-ден болады. Нерге жазам? Кіші немесе тең минус 3-ден. Сан өсін салам. 2-ден кіші. Мынаға енді минус 3 сол жағында тұрады. Минус 3-ден кіші, бұл да ары қарай шексіздікке кетеді. Сонда жауап мына тағы ары қарай жалғастырып қойсам, мына жер минус шексіздіктен бастап минус 3-ке дейін болады. Мына жер жауап болады. Мына сол жағы минус шексіздік. Сонда жауап мен жазам. Минус шексіздік, а оң жағы минус 3, тік жақша. Енді мына жерден, мына бөлшегі бар, мына біріншісін көрсетейін. 20x плюс 40 кіші немесе тең 0. 9-дан 2 минус 27-ден 4x үлкен 0-ден. Әрқайсын жеке-жеке шығарып алайын. 20x, мына 40-ты сразу өткізіп жазып салам. Плюс 40, мына жаққа минус 40 болып өтеді.
бұдан x-ті табатын болсам, минус 40-ті бөлемін 20-ға. Сонда 40-ті 40 бөлу 20 десе, 40-ті 20-ға бөлсек, минус 2 болады. Минус 40-ті 20-ға бөлсек. Сонда x кіші немесе тең минус 2. Мына екіншісінде сразу, мына x минус 27-ден 4x-ті сол жақта қалдырамын. Үлкен жазам, 9-дан 2-ні минус деп өткіземін. Енді бұл жерде x, мына жерде теріс санға бөлейін деп жатқандықтан, мына таңба, мен мынан алды минус, мен мына жақты минусқа бөлейін деп отырмын. Өзгеріп кетеді керісінше. Енді бұл жерде мен бөлшекті тағы да бөлшекке бөліп сатығымастан кәдімгі бөлу амалымен жазам. 9-дан 2 бөлшек емес, мынандай бөлшек емес. А осы бөлшектің орнына мен бөлу деп жазам. Өйткені бөлшек саты бөлшек болып кетейін деп жатыр да. 27 минус бар екен ғой. Енді бұл бөлуді орындау үшін көбейтуге айландырамыз. Минусты минуске бөлсек плюс болады. Сондықтан таңбаны қоймаймын. 9-дан 2 көбейту 4-тен 27. Мына бөлуді көбейтуге айландырғаннан кейін одан кейінгі бөлшек алым мен бөлім ауысып түседі. Енді қысқаратындарды қысқартамын. 1 3. Сонда 1 мен 2-ні көбейтсем 2, 1 мен 3-ті көбейтсем 3. Сонда x-ім кіші 2-ден 3-тен болды. Немесе 3-ті 2-ге бөлетін болсақ, 1/2-ден 1, оны ондық бөлшек түрінде жазсақ, 1/10-5. Сонымен біріншінікі x кіші немесе тең минус 2 болды, екіншінікі x кіші 1/10-5-тен болды. Біз сан өсіне саламыз. Минус 2-ден кіші. Сол жағы 1/10-5-тен ол кіші, ол да. Ол да сол жағы, астын штрихтайын. Жауап мына жер болады. Минус 6-ден минус 2-ге дейін. Мына жерге жаз салайық. Жауап минус 6-ден минус 2-ге дейін тік жақша болады. Қалғандарын осыған қарап өздерің шығарасыңдар.